Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Мансұр Бейзет. Көптен болды мен видео түсірмей кеткеніне, ал мен енді видео түсірейін деп жатырмын. 1, 2, 3, 4, 5. Бұл видеоның атын мен үй салу деп қоямын. Так, 1, 2, 3, 4, 5 қоямыз да, ана іште 1, 2, 3, 4. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, достар, ал көп лайк жинаймыз. 4, 5. Осы видеоға 20 лайк жетеді. Давайте келесі бөлім шықсын десеңдер 15 лайк жинай салыңыздар. Ал неше лайк жинай аласыздар, сондай лайк жинаңыздар. 3, 4, 5 қыламыз. И мына жерде 1, 2, 3, 4, 5. Кетесің ба? 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Так, достар, смело лайктарыңызды басамыз дейді. Дейді қазақ. Қазақ өстіп айтады деймін. Так, 1, 2, 3, 4, 5 дейміз. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, бұл жерде бет салып кете салайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Там осылай сосын жерін ағашпен саламыз. Ей, бет саламыз. Ей, қуатты. Мен бір бөлме қылып саламын, короче, достар. Сол үшін давай смело лайктарыңызды бассамыз. Қазақ. Бағана үріп жатыр, достар. Давайте, мен арнамда азайып қалып еді, қайтадан сол подписчик жиналды да, давайте лайктарыңызды басыңыздар, аямаңыздар. Тегін лайк, достар. Көп видео, ойбай, көп лайк, көп видео, достар, короче. Достар, осы Мансұр Газет арнасын айтып қояйын. Арнасының атынан айтып қояйын. Менің каналымда 10 подписчикке жеттік, достар. Енді 15-20-ға жетейік, достар. Давайте менің каналыма тіркеліңіздер. Мансұр Газет подписчиктері. Іште бір есік болса, так, бүйтеміз. Ой, ше, достар. Болды, әдемі енді. Сосын отына тағы да. Сосын, достар, маған мен ұзақ видео түсіремін, сол үшін давайте лайктарыңызды көп басып тастайықшы. Көрсетейікші. Лайк неше болады. Менің комментарийіме біреулер боқтайды, біреу бірдеңе дейді. Бір жақсы комментарий жоқ, достар. Бір жақсы комментарий жоқ. Жоқ па? Жоқ, просто біреу. Короче, бір адамдар жазған болды. Сол бар. Так, мынаның төбесін ақпен жаптым. Ей, бір іріп қалды мынау. Мен бір затты ұмытып кеттім. Мен бір затты ұмытып кеттім. Ол ең керекті зат десек те қателеспейтін шығармыз. Бұл әрине терезе. Ампиған терезе, достар. Я қойсай, не айтып отырсың? Видеом құртасың. Так. Әп терезе болсын. Қара түсті алмайсың ба? Тасташ күшті ақ. Өзіміздің қазақбайский ағымыз ақ тереземізді қоямыз. Қазақтар қатын жанды, ойбай. Бұлар қара, Достар, ағам қара қуат. терезе. Достар, Қара ағам терезе. қуа береді. Ағам қуа береді. Арнасына тіркеліп қойыңыздар. Менің подписчиктерім бар Каналым болса. описаниеда. Иә, канал описаниеде. Так, вот үйді дәу деп комментарийге жазсаңыздар да, мен сіздердің любой комментарийлеріңізге лайк басам деп боқтамасаңыздар. Лайк боқтасаңыздар лайк басам. Ойбай, боқтамасаңыздар лайк басам. Боқтасаңыздар лайк баспаймын. Так. Мындай сосын. Вот. Сосын екі верстакпен. Достар, сіздерге бір конкурс айтып кетейін. Ол ақша конкурс емес. Гафа кезет пен Мансұр кезет екеуі тіркеледі. Сіздер астына жақсы комменттер жазып тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер, достар. Сол кезде сіздерге тіркелетін боламын, достар. Біз екеуміз тіркелеміз. Короче, комментарийге жақсы жазғандарға тіркелеміз, достар. Және подписаться етіп қойдық. Қазанға жіберейік. Достар, үй нормально ғой, ә? Гафа айтшы, нормально ма бір бөлме? Иә. Так, сундук лақтырып жіберейін. Не заттар көп. Неде? Екі верстак. Не, екі верстак, екі печка. Екеуінен? Болмайды де. Е, қойын. Резинка істеместен бәрібір. Ойбай, ай. Так, Аны егер келесі жолы бітірсе, ол бәрін бітірмей шығарсың. Уақыт ұзақ болып кетеді ғой осы видео. Достар, осы нені мен нетем? Ой. Салып жатырмын. Бір есік сосын есікте. Так. Достар. Осы видеоға 15 лайк жинайық. Мен сіздерге баяғы алдында айтып қойғанмын. Мен Бакош кезектен озуым керек. Ол менің комментарийіме мазақ қылып жүр, короче, достар. Маған бірдеңе деймін. Короче, мен комментарийіме мен бірдеңе деп қойып кеткенмін ғой, соған сол именно сол қателескен жерімді пайдаланып алып, ол маған минимум 5 лайк дейді, достар. Ол не деген жаман? Ол деген бізде жаман оқиға. Достар, лайктарыңызды бассам, дейді қазақ. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, мы істейік. Достар, сол конкурс жайлы жаңа айттым. Ол ақшаға емес, просто ағам екеуміздің каналымызға тіркелесіздер, сосын мен сіздердің каналдарыңызға тіркелемін. Короче, сосын сол конкурсты айтып отырмын сіздерге. Достар, осындай үй менде. Мен осымен видеомды аяқтаймын. Келесі видеода осы үйді ойнайтамын, достар. Кәдімгі үйімді салып бастай берейін. Найқа ғана нете салайық, достар. Осындай, достар, үй менде. Ал видеоны смело лайктарыңызды бассамыз. Және де осы видеоға жаңа айттым, жаңа. Мен қайта-қайта айта беремін. Осы видеоға 15 лайк басамыз, сосын келесі бөлімін шығарамыз, достар. Комментарий, короче, зың бассаңыздар комментарий. Комментарий жақсы-жақсы комментарийлеріңізді жазыңыздар. Достар, я сосын мен атам берейін де, сосын давайте мен видеоны тез аяқтап тастағым келеді, достар, зың-зың салып. Атаның дауысын айтсаңыздар, достар. Короче, осылай салып тастайық, достар. Ой, достар, ой, телевизор, онда атаның. Так, достар, үй саламыз осылай видео ұнаса. Базар жоқ, айта беремін. 15 лайк басамыз. Так, осы терезені салып бітірейін. Нормальный, нормальный, достар. Өте керемет, достар. Өте керемет. Ал, достар, ол дауысқа мін бермей қойыңыздар. Біреу бір адам қолына ұстап қойсын. Қос, қолын қозғамаса ема. Так, достар, осы видеоға 15 лайк жинаймыз. Так. Ой, блин. Қуып кеттім мен. Блин. Кешіріңіздер, боқтасам. Так. Так, үйім әдемі болса, смело лайктарыңызды бассамыз. Так, мен нете салайын, сосын мынаны. Ой, блин, қояйын. Бұны, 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 бұны. Короче, үй ұнады деп комментарийге жазамыз. Үй ұнады десеңіздер, сіздердің арналарыңызға тіркеліп, әдейілеп айта бермеңіздер мен. Сосын, достар, мен пиар деген видео шығарамын. Пиар болғанда, короче, пиар жасаймын. Короче. Жап қойшы. Так, осылай үй сала береміз, достар. Кешіріңіздер жаңағы дауысқа. Жем ал. Так, осылай салып тастаймыз. Так, осылай нете берейік дейміз. Достар, короче, мен сіздерге ответ қайтарғаным үшін кешірім сұраймын. Мен бәрі ответ қайтармаймын, сол үшін кешіріңіздер. Мен енді ютубер болуға тырысамын. Сол үшін кешіріңіздер. Алдындағы сөзім үшін. Сол адамды ренжіткен болсам кешірім сұраймын. Бір камик жәмекке видео шығарыпты, сол үшін сол адам арнасына мен үшін, короче, сол адам мені боқтады, бірақ мен оған ендігі сөйлемеймін. Кешір, сол аты Мансұр Әжәлиев, кешір мен. Енді мен өйтіп айтпаймын, кешір. Мен қатты жынданып айтып қалдым. Кешір, енді өйтіп қайталамаймын. Қазақ балаңды өйтіп боқтағанша өзің каналыңды дамыта ал, сосын барып маған әңгіме айтасың. Бірінші менің неме сен бірінші жетіп ал менің каналыма. Менің каналымда көп подписчик болып келе жатыр. Әзірге ол, әзірге. Сосын мен қалай не істеймін, достар? Факел салуым керек. Аяқ доппен салатын ғой, доп, мынандай доп. Осыны ерекше доп деп атаймын, достар. Ерекше доп. Мен өзім ерекше доп. Короче, мен видеома 13 минут кетіпті. Короче, мен осы үй қашан бітіремін, соған дейін осы үй тұра салына береді. Онда мен тез тез үйімді соғып тастаймын, тез бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп екі қолдап. Енді осы үшін мен комментарий жақсы жақсы комментарийлеріңізді өлтіріп жазыңыздар. Мысалға, алға Мансұр деген сияқты. Мансұр алға, красавчик, топчик деп жаздырыңыздар. Сіздердің арналарыңызға мен лайк басып каналдарыңызға өзім пиар жасаймын сол арналарға. Енді мен бірақ өзім каналымды дамытып алайын бірінші. Так, өсіп саламыз. Блин, мен көп дәу қылып жіберіппін, достар. Кешіріңіздер. Мен үйімді дәу қылып, слишком дәу қылып жіберіппін. Өзім енді үй салғым келіп, дәу қыла салдым. Ал оған ренжімейсіздер. Мен шығып кеттім. Ой, достар, блин, шығып кетті. Қайтадан кіремін. Достар, мен осы пиар жасаймын. Осы видеода Қақпа Kz арнасына тіркеліңіздер. Ертең мен Бакуш Kz-тен озып алайын осыдан. Сосын мен оған пиар жасайтын боламын. Онда әзірге 34 подписчик, ол видео түсірмей кетті. Ол үшін оның подписчиктері және Бакуштың подписчиктері жібермей арнама тіркеліңіздер. Так, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Сіздермен бірге болған Мансұр Кезет. Сау саламатта.